Облыс орталында дарынды балаларға талантты ұстаз атты педагогикалық олимпиада өтуде. Шығармашылық шеберлік сайысына әр аймақтан 300-ге жуық үміткер жиналды. Қатарында ресейліктер де бар. Үміткерлердің білім деңгейін 2 күн бойы профессорлар, докторлар мен ғылым кандидаттары бағалайды. Алғашқы күні педагогтар Қазақстан халқы ассамблеясының 20, ұлы жеңістің 70 және Қазақ хандығының 550 жылдығына арнаған нөмірлерін ұсынды. Бүгінде өңір мектептерінде оқушылардың қабілетін аша түсетін робототехника, биология, физика секциялары жұмыс істеуде. Қазірде аталған үйірмелер жемісін беріп, жерлестеріміз республикалық халықаралық байқауларда топ жарып жүр. Айбол Құдайберген өз қатарластарының қарым қабілетін байқап, көрмені тамашалаушыларға Еуропа елдеріне кеңінен танылған коридор атты ойынның әдісін көрсетті. Ол орта жоғары буындарға арналған. Айболдың сөзінше ойын тактикалық ойлау қабілетін шыңдап, қолдың ұсақ моторикасын дамытатын көрінеді. Ынта қойған адам логикалық ойынды 15 минуттың ішінде үйреніп алады. Ойын мақсаты өзіңіздің фигуркаңызды ойын алаңының соңына дейін жеткізу. Бұндағы таяқшалар өзіңе жол ашу, немесе қарсы ойыншыға жол жабу мақсатында қойылады. Егер де екі ойыншының фигуркасы бір-біріне қарама-қарсы тұрып қалса, біреу екіншісін секіріп өтуге болады. Дарынды балаларға талантты ұстаз педагогикалық олимпиадасы 9 жыл бойы республикалық деңгейде өтіп келді. Бұл жолы аталмыш сайысқа халықаралық дәреже беріліп, білім додасына Омбы мен Қорған облысының ұстаздары мен оқушылары қатысуға мүмкіндік алды. Мұнда ресейде тұратын диаспоралар жайында айтуға келдік. Біздің колледжде түрлі ұлттың өкілі оқиды. Біз бүгін қазақстандық әріптестерімізге олардың ұлттық киімдері мен әндерін ұсынамыз. Осы жерде пікір алмасып, елдеріңізде тұратын халықтардың тұрмыс тіршілігімен жақынырақ танысқымыз келеді. Бұл флешмобты Мағжан Жұмабаев атындағы Петропавл гуманитарлық колледжінің ұжымы Қазақстан халқы ассамблеясының 20 жылдығына арнады. Сахналық қойылымдардан кейін педагогтар жиынның негізгі бөлігіне кірісті. Мәжілісте сөз алған облыс әкімінің орынбасары Анархан Дүйсенова білім беру саласы ел саясатындағы басым бағыттарының бірі екендігін атап өтті. Кезінде Мағжан бабамыз алты алаштың баласы бас қосқан жерде қадірлі орын мұғалімдікі деген еді. Қай заманда да ұстаз мамандығы құрметті. Ұстаз еңбегінің жемісі болашаққа бағытталған мамандық. Сондықтан өткізіліп отырған педагогикалық олимпиада мұғалім мәртебесін көтеріп, дарынды жастарды осы мамандыққа тартуға зор ықпалын тигізеді деп сенеміз. Педагогикалық олимпиадада әр аймақтан келген мұғалімдер мен жоғары оқу орындары мен колледж студенттері әріптестеріне оқушылардың ізденімпаздығын арттыратын тың жобалар мен сабақ үлгілерін ұсынады. Ассамблеяның 20 жылдығына өзіміздің көріністеріміз бар, жалпы мектеп өмірінен көріністеріміз бар, сосын соғыстың 70 жылдығына, жеңістің 70 жылдығына сахналық көріністер. Қыздарымыздың рухы өте мықты, дайындығы мықты, біз жеңеміз. Химия пәнінде биорганика қосылыстар негізгі кластары деген тақырыпты сыни тұрғыдан ойлай отыра балаға жеткізу. Яғни жаңа модульдік технологиямен педагогикалық өзімнің тәжірибемді көрсетемін. Яғни оқушы өзі ізденеді, өзі сұрақтар қояды, өзі көп жаңалықтар іздейді. Қазіргі ғаламтор желісін өте жақсы пайдаланады. Шығармашылық шеберлік сайысында әр аймақтан жиналған үміткерлердің білім деңгейін профессорлар, докторлар мен ғылым кандидаттары бағалайды. Олардың қатарында Абай атындағы Қазақ ұлттық педагогикалық университеті кафедрасының меңгерушісі, педагогика ғылымдарының докторы профессор Роза Бекмағамбетова бар. Жыл сайын олимпиадаға қатысушы үміткерлер санының артуы қуантады. Бұл шығармашылық сайыс мұғалімдердің беделін арттырып, олардың кәсіби деңгейін көтереді. Ұстазы жақсының ұстанымы жақсы. Егер ұстазы жан-жақты, бәсекеге қабілетті, дарынды, үш тілді тең меңгерген жан-жақты тұлға болса, онда ол шәкіртін де солай етіп тәрбиелей алады. Жалпы дарынды балаларға талантты ұстаз 10-шы халықаралық педагогикалық олимпиадасына жиыны 300-ге жуық адам қатысуда. Берік Қасен, Владимир Баровков, муниципалдық телеарна.